Таза Қазақстан республикалық акциясы еліміздің барлық аумағында жалғасын тауып, жалпы халықтың эко-челленджіне айналды. Бүгінде бұл шараға ерікті жастар мен белсенді студенттер қатысып, айналаның таза болуына үлес қосуда. Қошаған ортаны сақтап, экологиялық мәдениетті қалыптастыру мақсатында басталған акция дендросаябақта жалғасын тапты. Бес аудан бойынша 300-ден астам студент қатысқан сенбілікке 16 және 34 жас аралығындағы жастар тартылған. Сенбілікте дендросаябақтың іші тазартылып, күз мезгілінде түскен қураған жапырақтар жиналды. Қазіргі таңда бізде жастар жұмыс істеп жатыр. Енді мынау қаладан, ауылдан қалаға енді келген жастардың барлығын біз енді мынау еңбекке баулу мақсатында, сонымен қатар жақсы орта табу мақсатында қазір жұмысқа тартып жатқан жайымыз бар. Барлық университет, колледждермен, проректорлармен, басшылық құрамымен етене жұмыс жүргізу арқылы қазір жастардың барлығын жұмысқа шақырып жатырмыз. Сонымен қатар біз енді жалпы қазір бізде 300-ден аса жас жұмыс істеп жатыр. Мынау енді таза Қазақстан, жалпы бұл таза қаладан басталады ғой. Ал таза қала, ол таза қаланың, сол қаланың жергілікті тұрғындарының тазалық мәдениетінен басталады. Біз сол тазалық мәдениетін одан әрі нығайту мақсатында жастармен қазір бүгін мынау Асанбай Асқаров атындағы дендрологиялық саябаққа сенбілік жұмыстарын жүргізуге келдік. Осындағы үлкен апа-аталарымызға көмектесу мақсатында, сонымен қатар енді қаламыздағы, жалпы еліміздегі ең үлкен парктердің бірі болғаннан кейін осы жаққа келіп, қазір сенбілік жұмыстарын жүргізіп жатқан жайымыз бар. Акцияның аты айтып тұрғандай, оның мақсаты азаматтарды өз қаласы мен ауылын, ауласын таза ұстап, көшет отырғызуға үндеу. Мұндай сенбіліктерге жиі қатысамын деген Альбина Туяқова еріктілер болып, еліміздің таза болуына үлес қосып жатырмыз дейді. Таза Қазақстан акциясына қатысып жатырмыз ерікті түрде. Күзде жапырақтар көп болғандықтан осы бүгін дендра саябағын тазалап жатырмыз. Көптеген аудандар жиналды. Тұран ауданы, Әл-Фараби, барлығымыз жұмылып осы жердің жапырақтарын тазалап, мына жолдардың барлығын сыпырып жатырмыз. Осынша жастар болып, өзіміздің табиғатымыздың, еліміздің таза болуына үлесімізді кішігірім қосып жатырмыз. Гүлнұр Еркінқызы, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.